Мойындайықшы, біз көп әрекетті ойланбай жасаймыз. Төлей алмайтын несие аламыз, қарызға батамыз, кейде ақшамызды есепсіз жерге шашамыз. Алайда көп адам шашылған шығын өзінің ішкі бейнесі екенін ойламайды. 2020 жылы Қазақстандағы зейнеткерлер саны 2 миллионнан асты. Елдегі орташа зейнетақы мөлшері 90 мың теңге, ал ең төменгі зейнетақы 40 мың теңге шамасында. Қарттықты қамсыз қарсы алу үшін бұл жеткілікті ме? Халық ертеңгі күн жоспарлай ма? Зейнеттің бейнетін көрмеу үшін не істеу керек? Бүгінгі бағдарламада. Қазақстан Республикасы 2020-2022 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңға сәйкес төлем кестесі бойынша ай сайын жүзеге асырылатын ең төменгі төлем мөлшері 17640 теңге 72 тиын. Бір рет бір жолға берілетін зейнетақы төлемінің мөлшері 485292 теңгені құрап отыр. Базалық зейнетақының ең төменгі мөлшері жиынтық еңбек өтілі мен зейнетақы жүйесіне қатысу өтілі. 10 жылдан кем мерзімді құрайтын адамдар үшін енді 17641 теңгеге тең. Әрбір еңбек еткен жылы үшін төменгі күнкөріс деңгейінің 2% қосылады. Еңбек өтілі 33 жыл және одан көп болса, базалық зейнетақының ең жоғарғы мөлшері төменгі күнкөріс деңгейінің 100% немесе 32668 теңгені құрайды. Зейнетақы мөлшері жоғары болу үшін зейнеткердің еңбек өтілі және заңды түрде зейнетақы қорында жиналған қаражат болу керек. Халық ертеңгі күнін бүгіннен ойлауға қалай қарайды? Жалпы зейнетақы қорына сенім арта ма? Көпшілік пікірін білейік. Зейнетақы қоры өз басымда бар. Ай сайын бөлініп тұрады жұмысымнан. Енді болашақта зейнетақы қоры әрбір адамға керек деп ойлаймын. Себебі заман талабына сай қартайғанда, күш-қуат кеткенде үкіметтен уақытылы өзіңе жетерлік, өзіңді қамтамасыз ететін ақшаны бөлініп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Зейнетақы қоры міндетті түрде қажет деп ойлаймын. Себебі әр зейнеткер өмір бойы жұмыс істегеннен кейін жасы кеп пенсияға шыққаннан кейін әр пенсионерде өзінің қолында ақшасы болу керек, ол міндетті түрде қажет. Пенсионный обязательно болу керек. Любой гражданин, басқаны білмеймін, но өз басым ол обязательно болу керек пенсионный. Пенсионный болмаған нені ойлайды, ертең арғы күні не болады, қалай болады. Салу ойымда бар, Алла қаласа өзім оқып жатырмын, сол оқуымды бітіріп, өзім медиктікін оқып жатырмын. Скорабыны бір жылдан кейін бітірем. Бітірсем, обязательно государственный жұмысқа кіремін, пенсионныйға обязательно шығамын. Потому что ол өмірлік наным ғой, қартайғаннан кейін. Мен үшін керек жоқ пенсионный. Мен өзім тірлік істеймін, өзімнің тірлігіме сенемін, болды и все. Бәрі мен сол. Енді пенсионный енді істегендер алатын шығар. Бұрынғы аталарымыз заслуженный болар енді, положено енді. Мен лично өзім, сенемін, одан кейін барып тірлігіме и все. Өзімде жоқ. Оны істетпеймін де, қолдамаймын, керек емес. Роза Әбдіхалықова зейнеткерлікке 2014 жылы шыққан, екі ұлынан алты немере сүйіп, бүгінде бақытты отбасының ұйытқысы болып отырған жайы бар. Кейіпкеріміз өзінің бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отырғанына сенімді. Управление бухучета и отчетности деген болды. Сонда бухгалтер болып кірдім. Соның жоғары бухгалтер мамандығына дейін өсіп, сосын содан ары қарай пенсияға шықтым. 2014 жылы пенсияға шығып, еңбегімнің жемісін көріп отырмын. Қазіргі заманда мысалға жобамен айтқанда енді 100-ге жоқ пенсия аламын, 100 мың теңгеге жоқ. Ризамын, үкіметіміз бізді тастамайды. Жыл сайын жылына екі рет болса да қосып тұрады пенсияға қосымшалар. Соныменен шүкір, қазір сол немерелермен үйде бос уақытында мектепке апаратын, баланы мектепке апарып, алып келіп дегендей. Жасұлан Күшебаев экономист, таңдаулы экономистер одағы түлектер ассоциациясының жетекшісі. Жалпы зейнетақы қорының болуы ол мемлекетке де, халыққа да тиімді.
себебі бәріміз білетінде халық әрқашан қартаяды, қартайған кезде олар еңбекке жарамсыз болып қалады. Сол еңбекке жарамсыз кезінде оларға міндетті түрде табыс көзі болу керек. Көп жағдайда бұл табыс көзі мен мемлекеттің бір функциясы халықты қартайған кезінде оларға өмір сүруіне ақша беріп отыру. Бұл мемлекеттің функциясы болғандықтан осындай жинақтаушы қорлардың болуы өте дұрыс, себебі мемлекет өзі бүкіл қарттарға өз қалтасынан ақша берсе, ол экономика өте зиян, өте үлкен көп шығындар кетеді. Көп жағдайда мемлекет өз функциясын атқара алмай қалуы мүмкін. Дәулет Мұқаев, журналист, қаржы кеңесшісі, әлеуметтік желілерде баспана алудың тәсілдерімен бөлісіп жүрген блогер. 59,5 жасқа жақындағанда барып, ана личный кабинет деген не, оның бәрін ашып, бір-бірінен сұрап, осындай екен ғой, а мен кезінде бүйтсем бүйтуіме болады екен ғой деп өкініп жатамыз. Сондықтан алдын ала бір қадам болсын, кішкене алдын ала ойлап жүретін болсақ, көп адамдарда өкініш болмайтын еді. А бізде не? Көп адам өкінеді, тіпті жай ғана депозитке ақша салып, 3 жыл жина, 5 жыл жина десе көп айтады да, ой, кезінде болсын, сөйтуім керек еді, дәл осы нәрсені осыдан 3 жыл бұрын білгенде мен бүйтетін едім. Әлі ештеңе кеш емес, ештен кеш жақсы деген қазақтың мақалы бар ғой. Сондықтан тірі адам тіршілігін жасау керек, әрекет ету керек. Роза Әбдіхалықова өзі мемлекеттік салада көп жыл қызмет етті. Бүгінде қолына алып отырған зейнетақысы бастапқы кезінде үлкен қызмет істеген лауазым иелерінің зейнетақысынан аса кем болмады дейді. Сондықтан мемлекетке сенімі мол. Бухгалтер болып, сол пенсияға шыққанға дейін қызмет еттім ғой 20 жылдай. Ол кезде енді рубль еді ғой, теңге емес. Менің ең үлкен алған айлығым 180 рубль болды. Министрлердің айлықтары мысалға 230 рубль, 240 рубль болды. Сондықтан енді жаман емес деп ойлаймын алған айлығым. Кейіннен енді теңгеге ауысып кеткен кезде енді ол әрине ештеңе болмай қалды ғой енді. Сонда да болса үкімет тастамайды ғой, шүкір. Гүлнұр Ағайдарова, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы Алматы қаласы филиалының бөлім бастығы. Қазақстан Республикасының үкіметінің 2013 жылғы 2 қазанда нөмірі 1042 қаулысымен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан міндетті және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебінен қалыптасқан зейнетақы жинақтарынан зейнетақы төлемдерін тағайындау жүзеге асыру туралы қағида бекітілген. Сол қағиданың ережесіне сәйкес 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап зейнетақы қорынан зейнетақы төлемдері кесте бойынша ай сайын төлен. Ал егер өтініш берген күні зейнетақы жинақтарының сомасы ең төменгі зейнетақының 12 еселенген мөлшерінен аспаған жағдайда аталған сома зейнетақы қорынан бір рет төленеді. Қазіргі таңда 1 сәуірден бастап бұл соманың мөлшері 485292 теңге. Бізде бір заңнан аса алмаймыз ғой. Заңда бізде көрсетілген сол 98 жылдың 1 қаңтарынан бастап табысының 10%-ын зейнетақы аударымдарына салу керек, аудару керек. Сіздің табысыңыз 100 мың теңге ме? 10 мың теңгеңізді аударып отырыңыз мысалға. Бұл жерде әрине барлығы табысқа байланысты. Енді сол сіздің табысыңыз айтады ғой, жастығымда бейнет бер, қартайғанда зейнет бер дейді ғой. Міне, жастықта сол бейнеттің бір өмірдің де қиыншылықтарын бір емес екі-үш жерде жұмыс істеп еңбегін еткен адам бәрібір ол зейнетін көреді. Ал енді қазір жап жас болып ешқандай жұмыс істемеген адам ертең күні үкіметтен не сұрайды, ұялмай. Қанша дегенмен ақшаның үнемделуі және жиналуы әр отбасының ақшаға деген көзқарасынан, оны басқара білу қабілетінен екенін мамандар жиі айтып жүр. Біздің кейіпкеріміз Роза өз зейнетақысын жинап, шетел аралауды әдетке айналдырғандар қатарынан. Бұл өмірін есеп қисапқа арнаған зейнет қаржыны басқара алатындығының дәлелі болса керек. Мен зейнетақымда қолымдағы баланың келінің шаруасы жоқ. Өзім жинап, мысалы, Турцияға, Стамбулға барып тұрамын. Қытайға барып келдім 1-2 рет. Сосын денсаулығыма байланысты негізінде Сарыағаш шипажайында демаламын. Жылына 1 рет барып. Арасында енді болады ғой, балалардың бірдеңесіне жетпей жатырса, әрине береміз. Ауызбіршілік болу керек қой семьяда. Қазақстандықтардың алдына қоятын негізгі мақсаттарының бірі ол қартайған кезде қамсыз қарттыққа қол жеткізу деген нәрсе болу керек. Тура Роза апай сияқты. Сондықтан қазірден бастап қаржылық сауаттылыққа мән берген өте дұрыс. Біз кейбір жағынан қараған кезде әлеуметтік көмек көп мемлекеттердің санатына жатамыз.
Егер әрбір адам қазіден бастап, мысалы, айлық табысын көтеруге ұмтылып, қаражатын жинауға ұмтылып, басқаруға ұмтылып, болашақта зейнет жасына қаражатын өзі жинай алса, ол бізде қаржылық сауаттылықтың артуына және әрбір адамның қаражатқа деген құрметінің артуына септігін тигізетін еді. Жалпы енді елімізде мемлекет тарапынан бөлінетін ең төменгі зейнетақы бар, ол көбінесе 42.500 ең төменгі жалақымен сәйкес келеді Қазақстандағы. Жалпы бұл жалпы еліміздегі жалпы зейнетақы көлемінің орташа деңгейі әлем елдерімен салыстырғанда өте төмен. Яғни Еуропа, Шығыс Еуропамен салыстырсақ, Батыс Еуропаны айтпай қояйық, Шығыс Еуропа елдерімен салыстырсақ, жанымыздағы Азия мемлекеттерімен салыстырсақ, дамып келе жатқан біздің зейнетақы көлеміміз өте төмен. Неге? Бұған бірінші факторлар әсер етеді. Бұл бірінші факторлары еліміздегі экономикалық жағдай. Яғни зейнетақы неден құралады? Бұл халықтың өзінің жалақысынан құралады. Мысалға, менің зейнетақым қартайған кезімде 150 мыңға жетпесе, мысалға 150 мың теңгеге, значит, көп жағдайда мен өзім күнәлімін. Не үшін? Себебі мен өзімнің жастық кезімде дұрыс өзім зейнетақыма ақша құймадым, дұрыс жалақы алмадым деген сияқты. Себебі біз зейнетақы әр азамат жалақысынан 10%-дан алып отырады. Енді бұл жерде тек қана халықты да кінәлап қоюға болмайды, екінші жақ себебі экономикалық жағдайды да ескеруіміз керек. Заңға сәйкес зейнетке шығу жасы ретінде Қазақстанда ер азаматтар үшін 63 жас, әйел азаматшалар үшін 59.5 жас бекітілген. Ал өмір сүру ұзақтығының ұлғаюына байланысты әйелдердің зейнеткерлік жасы жыл сайын жарты жылға ұзартылады. 2027 жылы ер азаматтармен теңестіріліп 63 жасқа жеткізілмек. Зейнеткер шығу жасы жеткенше әлі уақыт бар. Оған дейін заман не болатынын кім біледі? Көпшілік жастардың ойы бұл. Біздің кейіпкеріміз Жанғали да солардың қатарынан, себебі ол өзінің нәпақасын өнерден тауып жүр. Шығармашылықпен айналысып жүргеніме өте көп уақыт болды. Негізі ән айтуға, сахнаға шығуға кішкентай кезімнен өсіп болдым. Қазіргі таңда тек қана осы бағытта жұмыс істеп жатырмын. Бұған дейін де өте көп проекттерде ән айтқан болатынмын. Қазір жеке алдымда өзімнің проектім бар. Зейнетақыға ақша салып, үй болмаса жаңағы бір государственный жұмыста істеп, пока ол жағынан ойланбаппын. Алдағы уақытта не болады, бір Құдайдың қолында, ол көре жатырмыз оны. Жұпаргүл Бейсенова психолог, психология саласында 30 жыл тәжірибесі бар маман, кәсіби бағыт-бағдар, басқару психологиясы бойынша тренингтер жүргізеді. Қоғамдағы зейнетақы мәселесі туралы аз ойланатын, оны өміріміздің маңызы деп есептемейтін, одан кейін жалпы бүгінгі күнмен өмір сүретін бізде қазіргі кезде адамдардың жаңағы көзқарасын, пікірлерін жиі кездестіруге болады мына заманда біздің қоғамда. Неге? Себебі біріншіден бізде бұрынғыдай елдің барлығы мемлекеттік тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілмеген біріншіден. Екіншіден одан кейін бізде ешқандай да психологиялық тұрғыда қазір кезде жастарды жұмыспен қамтамасыз ету мәселесі қарастырылмаған. Яғни бұл деген сөз жаңа зейнетақы мен қамтамасыз етілу мәселесі бойынша көбінесе мысалға мынау зейнетақы үшін өте маңызды деп есептейтін адамдар ол мынау 70%-ы кеңес дәуірінде жүрген адамдар болатын болса, ал мынау екінші көзқарастағы пікірдегі адамдар олар жастар деп айтуға болады. Және сонымен бірге ол тағы да жеке кәсіпкерлікпенен шұғылданатын өзінің мемлекеттік жаңа қызметке өзін тәуелді етпейтін адамдар бар, бізде топтар бар. Сол топтардың адамдары да зейнетақы олар үшін маңызды емес деп есептелінеді. Өзінің сүйікті ісімен айналысып жүрген Жанғали үшін түскен табысының бір бөлігін зейнетақы жинақтау қорына салуға дайын емес. Бір айда 400-500 мың теңге табам. Оның жарты бөлігі өзімнің жаңағы баспана дейді ғой, үй салып жатқан жайым бар, сол жаққа кетеді. Зейнетақы туралы ойлайтын әлі уақытта келмеді ма, или мен ойыма онда келген емес. Негізі зейнетақыға салып оны жарты бөлігін қазір жұмсауға дайын емеспін, өйткені алға қойған мақсаттарым бар. Баспанамды аяғына дейін бітіруім керек. Сондай көп алға қойған цельдер бар.
бәрбір де бірінші кеңесіміз сол қаржылық сауаттылығымызды арттыруымыз керек. Екінші кезекте инвестиция, яғни мынау пассивті табыс дейді ғой. Қазір жас кезде не бар? Энергия бар, жас кезде уақыт көп, жас кезде денсаулық бар. Соны пайдаланып, жұмысты көбірек істеп, ақшаны алып, жоқ дегенде бір дүңгіршек ашып қойсаңыз, жоқ дегенде бір үйді, бір бөлмелі үйді алып, арендаға беріп қойсаңыз, міне сіздің пенсияңыздың ақшасына тең ақша ғой енді. Сол кезде өкіметке алақан жайып отырмайсыз да. Сол нәрсені екінші кезекте осы нәрсені айтқым келеді. Үшінші кезекте болашаққа сенім болу керек. Олсыз болмайды. Әйтпесе қазір көп адамдардан қараймын, тіпті өзімнің де құралпас жастарым бар. Тіпті соңғы кезде тіпті көп сұрақ қоятыным болды. Сіз Қазақстан болашағына сенесіз бе дегенде сұрақтар көбейіп кетті де. Ол мен сенбесем, сіз сенбесеңіз, бүкіл ел болашаққа сенбесек, не үшін бұл елде тұрып жатырмыз? Сондықтан да ойлануымыз керек. Үшінші беретін кеңесім, болашаққа сеніммен өмір сүруіміз керек. Десек те, Жанғалидың өмір сүру қағидасы ертеңге алдын ала алаңдамау, бүгінгі күнмен өмір сүру. Мен қартайғанша өмір сүремін бе, сүрмеймін бе, ол Құдайдың қолында. Алда уақытта не болады? Может, ертең емес, ар күн жүріп кетемін бе, оны білмеймін де мен. Сол себепті мен оған қазірден бастап қартаю туралы ойлағым келмейді, и қартайғаныма осындай керек болады ау деп жұмыс жасағым келмейді ішіне. Біздің Қазақстанда Жанғали сияқты ойлайтын адамдар өте көп. Мен қазір кездегі нақты қазір алдымда тұрған проблемаларды шешіп алайын, ол көлік алып алайын, ол үй алып алайын, бала шағамды үйлендіріп алайын, кейін зейнетке шыққан кезде бала шағам немерелерім бағатын шығар. Алдағы уақыттағы өмірге ол енді Құдайдың бергенін көреміз деген сияқты ойда жүреді да көп адамдар. Сондықтан қысқа мерзімді қаражат жинамайды, ұзақ мерзімді қаражат жинамайды. Және болашақтағы зейнетке шыққаннан кейінгі қаржылық жағдай қалай болатыны көп адам мән бермейді. Өкінішке қарай бұл енді кішкене дұрыс емес деп түсінік. Әрбір адам қазірден бастап зейнетке шыққаннан кейін қаржылық жағдайының дұрыс болуына қазірден жұмыс істеу керек. Ол дегеніміз қысқа мерзімді я қаражат жинау керек. Мысалы, қолыңызға айлық түскен кезде міндетті түрде 10%-ын қысқа мерзімді мақсаттар үшін жинағаныңыз дұрыс. Ал 10%-ын ол зейнетақы жинағына міндетті түрде салып отыру керек. Сандуғаш Есенбектің негізгі мамандығы журналист емес, көңіл қалауы журналистиканы таңдап, 20 жыл бойы осы салада қызмет етіп келеді. Сол 20 жылдың ішінде 30-дан астам тележобаларда жұмыс істеді. Әртүрлі бағдарламалардағы тәжірибесі оны кәсіпке алып келді. Бүгінде ол әр адам өз болашағын бүгіннен бастау керек және мемлекетке сенім артып, қол қусырып отыруға болмайтынына нық сенімді. Енді біз ана болғандықтан бір жағынан қоғамда жаңа неше түрлі жағдайларды көресің де қорқады екенсің. Өзің үшін ғана емес, отбасың үшін де. Балалардың болашағы үшін қор жинау керек. Әр адамда өзінің жеке қоры болады. Енді бір Құдайға сиынып, болашаққа деген жоспарларың, армандарың биік болса, сен соған жету үшін тырысасың, ал оған бірден бір құрал, керек құрал, ол әрине қаржы. Адамдарды жаңағыдай зейнетақы үшін өзінің жаңағы сүймейтін, өзі жақсы көрмейтін жұмысты жасауға ол дұрыс емес деп есептеймін. Ал бірақ біз кеңес береміз психологиялық тұрғыда. Сіз өзіңізді сөзсіз табасыз, егер сіз ізденсеңіз, басқа салада көрсеңіз, сөйтіп өзіңізге мақсатыңызға жетесіз деген біз кеңес береміз. Ал енді жаңағы сияқты зейнетақыға бола өзін деградацияға ұшатуға біз жол беруге болмайды бізге. Дәл осы ұстанымды берік ұстанатын, сандуғаш қандай жағдай болмасын, мемлекет қанша ақша төлемесін, әр адам өзін-өзі асырап үйренуі керек дейді. Мемлекет тарапынан берілген тағайындалған зейнетақыдан көрі, ол 40 мың болсын, 50 мың болсын, қазіргі таңда ол зейнетақы өте аз деп ойлаймын, ол бізге жетпейді. Сондықтан әр адам өле-өлгенше өзінің жаңағы керек-жарақтарын өзі қамтамасыз етіп үйрену керек және қаржылық сауаттылық керек. Жалпы қай адам болса да зейнетақы береді екен, үкімет қалай береді екен жаңа алма піс аузыма түс деп қарап отырудың керегі жоқ.
әрекет жасау керек. Бір ғана зейнетақыға қарап отырмай, адам қай жаста да өзін-өзі дамытып отыру керек. Өзінің сүйіктісін тапқан кезде ол міндетті түрде табыс алып келеді. Сондықтан табысты мемлекеттен ғана емес, өз де әрекет жасап табу керек. Мен енді үнемі айтам, қазақтың бір дана сөзі бар: алыстан ойламаған жақыннан уайым табады деген. Біз бәрібір қарттығымызды ойлайтын болсақ, соған қарай қамдануымыз керек, шыны керек. Себебі біз көбі алдын ойламайды, сәйкесінше бір күндік өмір сүрумен үйреніп қалған. Ол адам бәрібір де қартаяды, ертең күні пенсия жасына келген кезде менің жинағым жоқ, болмаса өкіметке масыл болып отырады, немесе сол өкіметтің базалық несін ғана алып отырады, зейнетақы аударымдарын. Енді ол минималды сумма. Біздің кейіпкеріміз Сандуғаш ешкімнен көмек күтпей бизнесін аз қаржымен бастағандардың бірі. Оның айтуынша, бүгінде әлеуметтік желінің арқасында және қаржылық сауаттылықтың арқасында ақша көбейтудің тәсілдері көп. Бастапқыда мен 100 мың теңге салдым, иә. Мен ол 100 мың теңгеге ары кеткенде 20 зат сатып алдым дейінші, иә. Жаңа көтерме бағасымен оптым баға дейміз. Сол көтерме бағамен мен 20 зат сатып алдым. Ол зат сатылғаннан кейін оның ақшасын үстінен түскен мен өз қалтама салған жоқпын. Мен тауарды тағы көбейтуге күш салдым, атсалыстым. Тауар көбейгеннен кейін ақша да, жаңағы объем да, тауар айналымы да көбейе ұлғая бастады. Қазіргі таңда 2 миллионға жеткені соның жемісі деп ойлаймын. Егер сізде проблема болса, бизнеспен айналыса бастаңыз дейді. Егер сізде проблемаларыңыз өте үлкен болса, онда дәл қазір бизнеспен айналыса бастаңыз дейді. Сондықтан көп адамдар осы нәрсеге көбірек көңіл бөлген дұрыс. Егер сіздің айлық табысыңыз жетпейтін болса, онда міндетті түрде қолыңыздан бір белгілі бір өнер келетін шығар, немесе жоқ дегенде бір затты сата алатын шығарсыз. Міндетті түрде айлық табысыңызды арттыруға жұмыс деген өте дұрыс. Біздің кейіпкеріміз Сандуғаш журналист болғанына қарамастан қосымша кәсіпкерлік жұмысты қолға ала бастаған. Бұл өте дұрыс нәрсе. Мұндай жағдайда адам өзінің қысқа мерзімді мәселелерін шешеді, өмірінің тұрмысқа қажетті заттарды сатып ала алады. Және мұндай адамдар кәсіппен айналса жүріп, қаржы жинаудың да жолдарын біле бастайды. Яғни мен болашақта мысалы Сандуғашты қарттығын қамсыз, мұңсыз өткізетін адамдардың бірі болады деп есептеймін. Өмір болғаннан кейін ақ, қара, жағымды, жағымсыз нәрселерден тұрады біздің өміріміздің барлығы. Сол жағымсыз нәрсенің ішінен жағымды нәрсе ала алатын адамдар бар. Олардың бойында өз-өзіне деген сенімділік, басқаларға деген сенімділік, қоғамға, болашаққа деген сенімділік, үміт деген өте жоғары тұрады, ондай сезім. Ал енді жаңа пессимист адамдар болады да, интроверт дейді. Олар жаңа күдікпен қарайды, болашағына да, өзінің сәрекетіне де. Олар өте сақ болады. Зейнет жасына толған адам зейнетақы төлемдерін тағайындау үшін халыққа қызмет көрсету орталығында немесе электрондық үкіметтің веб-порталы арқылы өтініш бере алады. Мұны зейнеткерлік жасқа толғанға дейін 10 күн бұрын беруге болады. Әсіресе бұл мемлекеттік зейнетақы алу үшін маңызды, өйткені ұсынылған құжаттар бойынша еңбек өтілін тексеру қажет. Сондай-ақ заң бойынша жасына байланысты зейнетақы мен мемлекеттік базалық зейнетақы төлемін тағайындау өтініш берілген күннен бастап жүргізіледі. Зейнет жасын күтпей жиналған соманы алуға бола ма? Бүгінгі таңда көптің ойын күпті етіп жүрген мәселенің бірі. Бұрынғы жинақтаушы зейнетақы қорынан зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын алу жағдайлары қарастырмаған. Қазіргі зейнетақы жүйесінің тәртібі бойынша ер азаматтар 60 жасқа толғанда, әйел азаматтар 59,5 жасқа толғанда биыл 2020 жылы өзінің зейнетақы жинақтарын ала алады. Және екінші жағдай, азаматтар бірінші және екінші топтағы мүгедектігі мерзімсіз болып тағайындалған жағдайда зейнетақы жинақтарын кесте бойынша ай сайын ала алады. Сондай-ақ зейнетақы жинақтары жеткілікті болған жағдайда азаматтар өзінің зейнетақы жинақтарын сақтандыру ұйымдарына аудару мүмкіндігі қарастырылған. Біздің елде зейнеткерлер халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал тобына жататындықтан оларға әлеуметтік көмек көрсету жан-жақты қарастырылған. Соның ішінде баспана мәселесі басты орында. Зейнеткерлер енді бәрібір жинайды ғой. Ақша жинайды, олсыз болмайды. Зейнеткерлерге үй алу қарастырылған. Қаншама жеңілдік деген жоқ. Өзінің 50%-ын жинайтын болса, 5%-пен үй алуға болады. Немесе зейнеткерлер Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары заңдарына сәйкес үйдің кезегіне тұра алады. Үйдің кезегі келіп жатса, үкіметтен
жалдамалы пәтерін ала алады. Ол кезекте тұрған барлығына бірдей санатта қарастырылады, яғни мүгедектер, зейнеткерлер, көп балалы отбасылар, толық емес отбасылар барлығына теңге қарап отыр. Ол өкімет ешкімді бүйтіп бөліп жарып отырған жоқ. Америка Құрама Штаттарында міндетті зейнетақылық сақтандыру туралы бірінші заң 1935 жылы қабылданды. Ал зейнетақы 1940 жылдан бастап төленді. Қазіргі уақытта Американың зейнеткерлерінің шамамен 90% мемлекеттік зейнетақы алады. Орташа алғанда зейнетақы жалақының 50-80% құрайды. Шамамен $700. Ал француздар негізінен 60 жасында зейнетке шығады. Олардың ай сайынғы төлемі 16,135%. Ал мұндағы ең төменгі зейнетақы жылына шамамен 6000 евро. Германиядағы зейнетақы жарнасы 20,13%. Зейнетақы жинағыңыз ертең кепіліңіз. Қазақстанда мұндай жинақтардың сақталуын қамтамасыз етудің бірегей мемлекеттік кепілдік моделі жұмыс істейді. Соған сәйкес болашақ зейнеткерлерді қамсыздандыру жауапкершілігі мемлекет, жұмыс беруші және салымшы арасында бөлінген. Зейнетақы қорындағы жинақ салымшының меншігі болып саналады және ол мұраға қалады. Сондықтан ертеңгі зейнетті бүгіннен ойлаған артық етпейді. Сіздермен бірге болған Ербол Азанбек. Аман сау болыңыздар.